Достар, бізде распаковка. Осындай ер балаға тройка. Сайттағы суреті осылай болды. Қазір ашып көреміз. Мен 130 размерге заказ бердім, бірақ ұлыма үлкендеу болды. Сайттан 4800 теңгеге алдым, каргоға 1790 теңге төледім, яғни менде барлығы 6590 теңге болды. Осындай ішінде екеуі шықты. Біреуі, міне, осындай ақ жейдесі, ішінен киетін. Материалы нормальный, енді 100% ХВ емес, синтетика қосылған. Осындай джинсовка, мынау үстіне, яғни костюмчигі. Мынау шалбары. Материалына келетін болсақ, қатты емес, жұмсақ джинсы, суреттегімен бірдей. Мен балама осылай кигіздім, кішкене дәу, қайырып қойдым аяғын, қолын. 1-ден 10-ға дейін 10 деген балды беремін.